Елордадағы Құдайберді ұлы көшесіндегі 28-ші үйдің тұрғындары сол маңдағы мемлекеттік медицина мекемесіне наразы. Олар үйлерінің жанында орналасқан нысанға келетін жедел жәрдем көлігінің дабыл құрылысы мазаны алады деп отыр. Тіпті жаяу жүргіншіге бөгет жасайды дейді. Айта кетейік, жедел жәрдем көлігінің арнайы дабылды құрылысы таңғы сағат 8-ден кешкі 11-ге дейін қосылуы тиіс, бірақ оны науқаста тасымалдаған кезде немесе бара жатқан кезде қосуға болады. Сағат 11-ден кейін арнайы дабыл емес, тек жарық шағылыстырушысы құрылғы ғана жұмыс істейді. Тақырыпта тілшіміз жалғастырады. Назира Адрасова екі баланың анасы. Үлкені оқушы, кенжесі балабақшаға барады. Әл-Фараби екі тұрғын үй кешенінде 3 жылдан бері тұрып келе жатқан ол, өз үйінің жанында орналасқан қалалық жедел медициналық жәрдем станциясына өкпелі. Баланы білім ордасына жіберсем, сананы уайым билейді. Себебі жедел жәрдем көлігі жолды бөгеп, аулаға келе жатқан автомобильді көрмей қаламыз дейді. Олар тезірек шығады вызовқа. Лежачий полицейскиймизда жок мына. Олардын машиналарда дворга кирет өтө кыйын. Үлкен адамдар түндө уктай алмайт, өткөнү сирена бар, сигнал берет. Экинчи этаждан бастап, бешинчи этажга дейин бәрімізде блэкаут шторымыз бар. Өткөнү светті пәтерге олардын сиренанын мынау көк цветі түсет. Айнекке. Сондықтан түнде балармыз шошиды, үлкен адамдар да шошиды. Вот эти вот сирены их не. Вообще мы устали уже от этого, честно говоря. Да, они еще дерутся здесь, мало того. Бұл Құдайберді ұлы 28 көп қабатты үйдегі адамдардың жан айқайы. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айрылған. Олар әлеуметтік желіге де жариялап әкімдікке де хат жазған. Алайда мардымды жауап алмаған. Я обращаюсь к каким городу Кульгинову. Мен қала әкімі Көлгіновтен мына медициналық мекемені басқа жерге көшіруін сұраймын. Тұрғын үйдің жанында орналасқан жедел жәрдем станциясын алып тастасаңыздар жақсы болар еді. Бізге бұл жерде өмір сүру мүмкін емес. Алматы ауданы әкімдігі онлайн жұмыс істеп жатыр. Соның жанына мекемені орналастырсаңыздар болады. Болса да жұмыс істеп жатқан көрмейміз, немесе жаныңызға ала кетіңіз. Сол кезде біздің жағдайды түсінесіздер. Әл-Фараби екі тұрғын үй кешенде орналасқан мемлекеттік медициналық мекеме тұрғындардың мазасын алуда. Бұл жердегі жедел жәрдем көлігі дабыл қағып, астаналықтар түнде ұйқыдан айрылған. Бұл мәселе 5 жылдан бері шешімін таппай отыр дейді тұрғындар. Тұрғындардың айтуынша, медициналық мекеме қызметкерлері қоқыс төгетін жерге ине, маска мен қолғап сынды құрал жабдықтарды тастаған. Тіпті елдегі эпидемиологиялық ошақ болған кезеңде қорғаныш костюмдерді де сыртта қалдырды деп наразы. Бұл биоматериал, жаңаға науқаспен қан, зәре, ұш науқасын шыққан нәрсе, міне бәрі мында, шприц, катетер, міне бәрі. Қасап, онды келетті, бізде специальный машина бар. Біз мәселенің мән жайын білу үшін медициналық жәрдем станциясына бардық. Мамандар былай деп жауап қатты. Если мазаларын алса, маған сондай фактарды білу керек, мен қараймын. Если мен пациентымның адамдары болса, объяснит алып, өзімнің бастығыма жеткізем оны. Бірінші, екінші, үшінші срочисті. Біздің өзіміздің уақытымыз бар, 10 минуттеген, 20 минуттеген. Сол біз точка осы жерден 15 минутте, 10 минутте жетіп келеміз. Дүйсенбі күні мен, сосын біздің бастық, управлениедегі Тимур Маатович, біз әкімде болдық. Әкім бұл сұрақты конкретно осы жазда осы бізде решат. Бүкіл Шәкәрім 28-дің қалыптары көріңіз, естіңіз. Құдай қаласа, бізге орын берсе, қуана-қуана кетеміз сіздерден. Осы 18 бригада жамазаңызды алса, бізді кетеріміз, бізден де құтыларсыздар. Мәселенің қалай шешімін табатыны әзірге беймәлім. Дегенмен мамандар бірнеше айдан кейін басқа мекен жайға көшеміз деп сендірді. Наргиз Бекмағанбетова, Ерзат Зайтхан, Болат Абдулин, Хабар 24.